Жамбыл облысында төтенше жағдай қызметіне апаттан құтқаруға арналған тікұшақ берілді. Сағатына 260 шақырым жылдамдықпен ұшатын әуе кемесі енді құтқарушылардың оқиға орнына жедел жетуіне және зардап шеккендерді қауіпсіз жерге қоныстандыруға, оларға жедел көмек жеткізуге мүмкіндік береді. Тікұшақтың іші азаматтарға алғашқы медициналық жәрдем көрсетуге анағұрлым саймандармен жабдықталған. Сондықтан да тікұшақты қажет кезінде дәрігерлер де пайдаланады. Әуе көлігінің әсіресе шалғайдағы ауылдарға жедел ұшып барып, науқастардың өмірін аман алып қалуға тигізер көмегі көп болмақшы. Екі ауысымда екі тікұшақ жүргізушімен осы тікұшақты жаңағы қызмет жасап, тәулік бойынша дайындықта тұрады. Одан бөлек 6-8 құтқарушыға дейін бір мезетте көтеріп төтенше жағдайлар болған орнына адамдарды жаңа көмек көрсетуге жеткізу мүмкіндігі бар.